Үшінші дәрежелі ана даңқы төсбелгісімен және еңбек ардагері медальдерінің иегері Ольга Кашурина өзінің алғашқы еңбек жолын 1941 жылы әскери орман шаруашылығы мекемесінде бастайды. Ағаш құлатады, барлығы майдан үшін, барлығы жеңіс үшін деген ұранмен жатпай талмай 3 жыл еңбектенеді. Қазақстандағы көпбалалы отбасына тың игеру тұсында келеді. Бейбіт жылдары кейіпкеріміз бұрынғы Көкшетау облыстық ішкі істер басқармасында 25 жыл қалтқысыз күзетші қызметін атқарады. Облыстық мамандандырылған күзет басқармасының қызметкерлері осынау айтулы мереке қарсаңында мерейтой иесіне құрмет көрсетті. Уважаемая Ольга Родионовна, вы достойно прошли свой век, были свидетелем и участником многих исторических событий. Кашурина Ольга Родионовна, туған күні 21 ноябрь 2019 күні 100 жасқа толуымен құттықтап келіп отырық. Бұл кісі күзет мекемесінде 1968 жылдан бастап 1993 жылға дейін 25 жыл қызмет атқарып, содан зейнеткерге шыққан болатын. Әрдайым біз бұл кісілерді бақылауда алып отырамыз. Осындай мейрамдарында кіріп, өз тарапымыздан көңіл күйін сұрап, және жағдайлар қолдан келгенше көңілін көтеруге тырысамыз. Мерейтой иесі Ольга Родионовна құттықтауларды қабыл алып, өзінің ағадал тілегін жеткізді. Ешқашан да соғыс болмасын, аспанымыз ашық, еліміз аман болсын. Асыл ардагерлерді ардақтау облыстық мамандандырылған күзет қызметінде ежелден қалыптасқан игі дәстүр. Айта кетейік, өңірде ішкі істер органдарының 200-ден астам ардагер тұрып жатыр. Олардың 8-і тыл еңбеккерлері. Ерболат Серікбай, Жамал Ғабдуллин, Павел Соловьев, Алмас Садуақас, Көкші ақпарат.